Тамаша. Армысыздар, таңызлай. Армысыздар, бүгін 7-ші тамыз, яғни айқындалып алдын ала бекітілген 8-ші тамыз күнге дұға асқа бір күн қалды. Ишим жоқ. Сенде ұят қайда? Ар намыс қайда? Жоқ, біз кішкене астаға. Қазақтың ырым жүрімі, қазағына ас, асарды келтірлікке, сендердің жасалатқандар келді. Әкімшілік және санитарлық дәргерлер дейді. Одан мына екі участковый келіп отыр. Жаңа тікұшақ көрген боларсыз, анау жақта тікұшақ ұшып баратыр. Тікұшақ қалай ұшты, осылар да келді ғой қатарынан. Міне 822 ЕСК. Міне маскменде комитет, артқы номері жоқ міне. Ылғи қалмайды бұл ақпындай, өткенде Амангелді ағамызды алып кеткен көлік. Міне тағы да граждан форумымен тұрған кісілер, солардың адамдары. Аудан бойынша 42 ауырған. Қасиетті байрағымыз. Бүкіл Қазақстан норовируспен ауырып жатыр. Мен сізге айтайын, мен ол жағын білмеймін. Осы мына талапкер ғой, осы талапкер. Талапкердің халқы бір шыдап отыр ғой. Мынау жаман діндет өтсін. Содан кейін жинала беріңіз. Індет тарағанда неге көмектеспедіңдер? Неге халыққа көмектеспедіңдер? Бәрдерін неге бермедіңдер? Соны айтыңыз. Бәрдерін неге бермедіңдер? Сырттан келіп көмек беріп отыр. Қолдар неге бермедіңдер? Сол індеттің кезінде. Мен сізге мен басқа мәселемен келіп отырмын. Жоқ, сіз індеттің кезінде сондай болды. Сіз бір билік қазан емес пе? 13 миллиард ақша қайда кетті? Сіз деген представитель власти. Я гражданин Казахстана. Где 13 миллиардов наших денег? Это не ко мне вопросы, понимаете? А кому? Вы представитель власти. Я вам говорю, да? На территории Талапкера, понимаете или нет? Вы представитель власти. Это не представитель власти. Вот кейде сізді әкімшіліктен шығарамай қойды ма? Неге бізде адамдар шығады, неге алып кетеді олар, неге қамайды? Неге 27 адам қамалып жатыр? Неге біздің 27 бауырымыз қамалып жатыр? Қалай ма, жағай ма? Сіз айғалап келіп тұрсыз мұнда. 27 адам неге қамалып жатыр? Неге біз жаман көреміз? Сіз айтсаңыз, қорқып тұрып десеңіз болды. Халықтың ынтымағына. Назарбаев жүріп тұр ғой осында. Дұрыспа? Мен осы біз дұға аз. Мен міндетім мына сізге айту ғой. Міндетіңіз ба енді? Айттыңыз ба? Кете беріңіз. Болды, болды. Сіз Назарбаевқа адал қызмет жасап жатсыз, міндетін орындап жатсыз. Сіз егер халыққа қызмет ету міндет емес, Назарбаевтың айтқан орындау міндет болса, сіз ол міндетті жақсы орындадыңыз, сау болыңыз, аман болыңыз. Рахмет, рахмет. Болды, болды, болды. Болды, алып қайтып жатқанда. Мыналар да міндетін орындап болған шығар, кетсін. Тазалық болған жерде тәртіп болады. Ең бірінші сонымен жасау керек. Соған біз бәріміз күш салу керек. Тоқта, тоқта. Қаз, қаз, қар, ақсақал сөйлесін. Тазалық туралы айтып тұрсын. Аранда тұршығыз тазалықтың ең жарманы методы. Мына сіздердің істеп отырғандар. Ең үлкен жаза арыз жазасы. Аранда тұршығыз. Түсіндіріп ой, оны қазір врачтың бәрі президент болды. Мына сізде коронавирустың маманы болдыңыз. Мынау да коронавирустың маманы болды. Екі президент бүкілге тығылып отыр. Сонда бұл қандай мемлекет? Болды ағайын. Қаны қазақтар ішке керек болды. Сіз Дулатты өлтірген кезде қаяқта болдыңыз? Біздің ағамыз қолдан қаза болды, Дулат ағамыз. Бізге керек жоқ, қол қоймаймыз. Жоқ, керек жоқ, алмаймыз, алмаймыз, керек жоқ. Алмаймыз, бұл жала. Сынаны бізге бересіз, ертең көк есектер келеді де бізді алып кетеді. Көк есектер келеді артынан осы қағаздан кейін. Алмаймыз, керек жоқ. Керек жоқ, ағамыз. Ағаңыз қараңызшы, сол вируспен дұрыс күресе алмасқан бірінші қолданда қауіптанған. Біз 300 миллионы бар Америкадан артық ақша бердік, 1 миллиард артығы бар Қытайдан артық ақша жұмсалып тұр. Аға, әкесіне қайда? Әкесіне қайда? Болды емес. 75 жылдық қасығысына кім қатысады? Аяқа, 75 жылдық. Не ол? Сөйтің, бұл жеңісі. Қолында маз, қолында перчаткасы
Ага, сіз онша дел солай шығарсыз. Неге біздің 27 бауырымыз осы жерден шығады да қамалып кетеді? Вы сейчас ко мне зачем подошли? Для чего? Сіз жаңа телефонмен түсіріп биліктің адамы болғасын деп. Все, я же не снимаю. Биліктің өкілісіз. Я же не снимаю. Мен сіз түсіп тұрма қараңыз. Я же сейчас стою, же не снимаю. Жоқ, неге мен азамат ретінде сұрағым келіп тұр? Сіз қандай должностьта? Вы сейчас зачем на эту провокацию устроили? Провокация емес, мен сізден сұрап отырмын. Неге қазақтар қамалып жатыр осында? 27 адам қамалып кетті. Сіз акиматтай де, ем бұл дома. Идеология, да? Емес, я? Нет, я здесь местный акимат. Акимат? Давай. Болды, ағалар, кірекші. Аға, болды. Акиматтан мұндай. Акимат. Сақалдан садаға кетіңіз. Позор! Позор! Қырғыздар! Арам тамақтар! Лақтыр! Жеттер! Кетіне жұртып лақтыр соны! Болды, болды! Кеттік жүріңдер! Сатқындар! Жүр! Аға, Мәке! Мәке, кіміш? Қайтесіндер бұл! Міне, қолында қолғап жоқ, видеоға түсіріп атыр. Мысал, қазір санитарлық норма туралы бұл кісілер айта алмайды. Өздерің қолдарында бәлкім бұл вирус таратып жүрген шығар. Қолдарында санитарлық норма өздері де сақтамаған. Егер бізге кеп айтып 674-ші бапты қозғамақ болатын болса, өздерінде де мін бар, өздерінде де кінә бар. Бізбен бұл кісілер контакт жасады, бәлкім вирус таратушы осы кісілер шығар. Кет. Қар көлікке қанша адам отырады екен? Бұлар заң бұзады өздері бар ғой. Қар көлікке 5 адам отырады шығар қазір. Так, рульде бір адам. Неше машина? 2 машина мен. Так. Ниваның артына. Мынау акимат дейді, акимат емес, мынау МВД шығар. Қара киімдегі маскамен. Өткендегі. Жоқ, қайтан қоямыз оны. Артқыдағыға рульде біреу отыр, екеу. 5 адам. Жоқ, бәрі нормально. 3 машина екен ғой, екеу емес. 3 машина приехали, аш прямо за нами. Вот как режим боится нас. И ана Амангелді ағаны алып кеткен Хундай келді ғой жаңа. Жоқ, бағана өтіп кетті ол. Амангелді ағаны алып кеткен Хундай әрі қарекетті. Білмеймін. Бұларда құрмет қадір жоқ. Ағайын құрметінен айырылғандарды қызметінен айыру керек болды. Біз сайланбаған басшылар бұның барлығы. Қазір көріп отырсыздар, біз 380 миллион халқы бар Америкадан, 1 миллиард халқы бар Қытайдан артық ақша жұмсап отырмыз осы коронавируспен жұмсауға. Сол ақшалар қайда, неге игерілмеді дейміз. Сұрақ көп, жауап жоқ. Кері байланыс жасамайтын билік, мен өз басым бір күн тұрмақ, бір секунд тұрмағанын қалаймын мен. Халықты ойлайтын азаматтар болу керек билік басында. Сол. Көкейіңде жатады екен қамың өзі. Одан кейін міне құрылысымыз көріп тұрсыздар ғой, осы 6 күні басталды міне. Техникалар жүр ғой. Бүгін 7-сі міне, дәп көршілеріміздің маңайын жұмыс жерлерін қазып жатыр. 8 күні ертең көреміз. Ертең арандатушылық жасалып, міне дәп міне азаматтар тұр ғой. Дәп осы жерді қазамыз деп келетін ойлар бар сияқты бұлардың. Ал оған дейін мысалға сол 6-сына дейін ешқандай да қазба жұмыстары осы көшеде болмаған. Бұның бәрі арандатушылық дүниелер. Жаңа тікұшақ өтті, ол видеоның басында түсіп үлгердім ба? Байқасаңыздар. Артынан көріп жатамыз. Видеоның басында түсірген сияқтымын. Әуелі тікұшақ өтті, тікұшақ өткен соң осы әкімшілік жалпы билік сымақтылардың қызметкерлері келді, яғни құлдары келіп кетті. Сол міне 4-ші қазақ үй көтеріліп жатыр бізде. Сол ағайын баршаңызды ешқандай да шеру емес, қазақтың дәстүрі асардың арқасында міне осындай тамаша шаңырақ көтерілді. Енді дұға асқа шақырамыз. Қара қазан мыңға айғыны көтереді.
бәріміз қазаға ортақтасып болып, ынтымаққа бірлікті орын алған күні болсын. Ертең, яғни 8 тамыз күні сағат 12-де Астана қаласы Талапкер ауылы Женіс көшесі 27-де жиылса қағайын. На байрақ қазір қазақ үй тұрды оның орнына. Байрақты қазір бері қарай іргеге қарай тұғырын көтеретін боламыз. Сол еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын. Аман сау болыңыздар. Бүгінге ғаламтор интернет істеп тұр, әзірге жақсы. Ертеңдер көре жатамыз, бәлкім ертең байланыссыз қалуымыз мүмкін. Сау болыңыздар.